Бірінші бізде 49-дан 14. Бөлшекті қысқарту үшін еске түсірейік. Бөлшектің негізі қасиеті бойынша алымында бөлімінде бір санға бөлсем, бөлшегім өзгермейді. Соған тең бөлшек шығады. Бұл жерде қарайық. 49-ды да 14-ті де неше бөлге болады? Әрине 7-ге бөлге болады, иә? Алымында бөлімінде 7-ге бөлейік, сонда бөлімінде 7, алымында 2 шығады. Сонда 49-дан 14, 7-тен 2-ге тең екен. Осыны біз қысқарту деп атаймыз. Келесі, 33-тен 22. Бұл жерде алымында бөлімінде қандай бір санға бөлуге болады? Енді бұл жерде бір қызығы, 22 дегеніміз, мысалы 2 мен 2 қайталанып тұр, 33 дегеніміз 3 пен 3 қайталанып тұр, цифрлар. Ал бұны сандарды 11-ге бөлуге болады. Сонда алымында бөлімінде 11-ге бөлсем, 3-тен 2 шығады. 33-тен 22, 3-тен 2-ге тең. Келесі есебіміз 28-ден 2. Бұнда да алымында бөлімінде нешеге бөлуге болады? Еске түсірейік. 28-дің соңы бізде жұп цифр болып тұр, ал 2-нің өзі де жұп. Ал біз білеміз ғой, жұп цифрлармен аяқталатын сандарды 2-ге бөлуге болады. Алымында бөлімінде 2-ге бөлеміз, сонда 14-тен 1 шығады. Енді балалар осы жерде білуіміз керек нәрсе, бөлшекті қысқартқаннан кейін, мысалы 14-тен 1 шықты, оны тексеруіміз керек, әрі қарай қысқара ма деп. Егер әрі қарай қысқаратын болса, есепті жалғастыру керек. Ал егер қысқармайтын болса, жауабымыз осы болады. Осымен балалар, бүгінгі сабақта біз жай бөлшектің негізгі қасиетімен таныстық, және соған қатысты есептер шығардық. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы отандық өнімдер. Бүгінгі сабақта тыңдалған мәтіннің мазмұнын түсінесіз, негізгі және қосымша ақпаратты анықтайсыз. Сөз ішіндегі және сөз аралығындағы ілгерінді, кейінді, тоғыспалы ықпалдың заңдылықтарына сәйкес айтасыз. Бүгінгі сабағымызды сұрақ-жауап айдарымен бастайық. Мына сұрақтарға жауап беріп көріңіздер. Отандық өнімдерді қаншалықты жиі тұтынасыз? Киімнің сәнді екенін қалай білуге болады? Ұлттық киім кию мәдениеті қандай? Оқушылар, сіздер сұрақтарға жауап берді деген сенімдемін, және бұл сұрақтарға жауапты сабақ барысында да алатын боламыз. Ендеше мына тыңдалым мәтініне назар аударыңыздар. Отандық өнімді тұтыну – патриоттықтың белгісі. Отандық өнімдерді пайдалану арқылы еліміздің өркендеуіне өз үлесімізді қоса аламыз. Соның ішінде ұлттық киімдеріміз әлем нарығында өз ерекшелігімен орын алып келеді. Ұлттық киім кию дәстүрін қолға алатын болсақ, сұраныстың да көбейетіні белгілі. Ерте заманнан бастау алатын киім кию дәстүрі бүгінгі күнге дейін жалғасып келеді. Олай болса, ұлттық киім кию мәдениеті қандай болды? Қазақтың қыз-келіншектері қалай киінген? Қазақ киімі аса шеберлікпен, дәлдікпен, әсемдікпен тігілген. Киімде бүкіл ұлттың, жалпы халықтың болмысы жатса, қызға 40 еден тыю жасаған қазақ қыз-келіншектерінің киімінде көшпелі ұлттың тарихы жатқандай. Ұлттық киімдеріміздің үлгілері өте ыңғайлы әрі денсаулықты қорғай алатын қасиеті бар. Ұлттық киімдер ұлтымыздың ерекшелігі, себебі ұлттық болмысымызды дүние жүзіне танымал ететін бірден бір дүние.
Оқушылар, сіздер тыңдалым мәтінінің мазмұнын түсініп алды деген ойдамын. Ендеше, осы мәтін бойынша негізгі ақпаратты кіші шеңберге, қосымша ақпаратты үлкен шеңберге жазыңыздар. Енді бірге тексерейік, өз нұсқаларыңызды дұрыс нұсқамен салыстырыңыздар. Кіші шеңберде негізгі ақпарат – отандық өнімді тұтыну патриоттықтың белгісі. Неліктен негізгі ақпарат болып табылады? Себебі, мәтіннің негізгі айтылатын ойы осы сөйлемен тікелей байланысты. Енді үлкен шеңберге назар аударайық. Үлкен шеңберде қосымша ақпарат берілген. Отандық өнімдерді пайдалану арқылы еліміздің өркендеуіне өз үлесімізді қоса аламыз. Ұлттық киімдер ұлтымыздың ерекшелігі. Себебі, ұлттық болмысымызды дүниежүзіне танымал ететін бірден бір дүние. Сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Келесі берілетін мәтіннен ықпал түрлерін табасыздар. Сондықтан ықпал түрлерінің анықтамасын есімізге түсірейік. Ілгерінді ықпал – көрші дыбыстардың алдыңғысы соңғысын өзіне ұқсата әсер етуі. Мысалы, көз қарас. Бұл сөзде алдыңғы дыбыс өзінен кейінгі қы дыбысына ықпал ететіндіктен айтылғанда көз қарас болып айтылады. Көз қарас бұл айтылу нормада, ал орфографиялық нормада бұл сақталмайды. Келесі, кейінді ықпал. Сөз бен қосымшаның жігінде, немесе сөз бен сөздің аралығында кейінгі дыбыстың алдыңғы дыбысқа әсер етуін кейінді ықпал дейміз. Мысалы, жасса. Бұл жерде кейінгі дыбыс алдыңғы дыбысқа әсер етіп, айтылғанда өзгеріске ұшырап, жасса деп тұр. Яғни, жазылуында міндетті түрде біз орфографиялық норманы сақтаймыз. Келесі ықпал – тоғыспалы ықпал. Қатар тұрған екі дыбыстың бір-біріне бірдей ықпал етуін тоғыспалы ықпал дейміз. Мысалы, шайтан көл. Айтылғанда шайтан көл боп айтылады. Бұл жерде ны, к дыбыстары бір-біріне ықпал ететіндіктен айтылғанда өзгеріске ұшырап шайтан көл болып айтылады. Ал бұл орфографиялық нормада сақталмайды. Оқушылар, міне ықпалдың түрлерін есімізге түсірдік, енді тапсырма жұмыстарын орындайық. Мәтіннен ықпалдың түрлерін тауып, заңдылықтарына сәйкес түсіндіріңіз. Мәтіннен қосымша және негізгі ақпараттарды анықтаңыз. Адамның есейе келе талғамы да жоғарылайды. Көп білген сайын сәнге деген көз қарасы да өзгеріп отырады. Еліміздегі отандық өнімдерді қалыптастыруда шеберлер өз қолтаңбаларын қалдыруда. Отандық өнім әлем нарығында ерекшелігімен орын алды. Үкілі Камшат киім дүкені ұлттық нақыштағы стилді және әйелдерге арналған киімдердің сан алуан түрін тігеді. Сонымен қатар, қойдың, түйенің таза жүнінен керемет көз тартарлық көйлектер тігетін бұл дүкеннің жұмыстары шетелде өте жоғары бағаланады. Үкілі Камшат дүкенінің ашылғанына 3 жыл болды. Онда қазақ халқының ұлттық болмысын, салт-дәстүрін, тарихын, еліміздің бүгінгі жетістіктерін бейнелейтін киімдер мен кәдесыйлардың қайталанбас түрлері сатылады. Олар көптеген елдерде өткен көрмелерге қатысып, жүлдегер атанды. Сондай-ақ, жақында ғана Талдықорған қаласына жасаған 2 күндік сапарында көрмеге қойылған киімдерді халыққа тегін үлестірді. Өнімді тұтынушылар дүкеннің иесі Есенгелдіге өз алғыстарын білдірді. Оқушылар,
Мәтіннің мазмұнын түсініп алды деген сенімдемін. Ендеше осы мәтіннің ішінен ықпалдың түрлерін тауып, заңдылықтарына сәйкес түсіндіріңіз. Оқушылар, енді өз нұсқаларыңызды дұрыс нұсқамен салыстырыңыздар. Есейе келе, айтылуы есейе келе. Бұл ілгерінді ықпал. Себебі алдыңғы дыбыс кейінгі дыбысқа әсер ету арқылы айтылғанда өзгеріске ұшырап тұр. Келесі сөз көп білген. Айтылуы көп білген. Бұл кейінгі ықпал. Себебі соңғы дыбыс алдыңғы дыбысқа әсер ету арқылы айтылғанда көп білген болып өзгеріске ұшырап тұр. Көз қарасы, айтылуы көз қарасы, ілгерінді ықпал. Үш жыл, айтылуы үш жыл, ілгерінді ықпал. Себебі алдыңғы ш дыбысы өзінен кейінгі ж дыбысын өзіне ұқсату арқылы айтылғанда өзгеріске ұшырап үш жыл болып айтылады. Келесі сөз қайталанбас. Айтылуы қайталанбас. Байқасаңыздар, айтылғанда н дыбысы м дыбысына айналып тұр. Себебі кейінгі ықпал. Яғни, кейінгі дыбыс алдыңғы дыбысқа әсер етіп тұр. Сонымен қатар. Айтылуы сонымен қатар. Бұл жерде ілгерінді ықпалды көреміз. Себебі алдыңғы дыбыс кейінгі дыбысқа әсер етіп тұр. Екі күндік, айтылуы екі күндік. Бұл ілгерінді ықпал. Себебі алдыңғы дыбыс кейінгі дыбысқа ықпал ету арқылы айтылғанда өзгеріске ұшырап екі күндік болып айтылады. Есен келді, айтылуы есен келді. Бұл жерде